намаз оқымағаны, не киімді исламша кимегені үшін кәпір атанып кетіп жатқандар бар. Адамды кәпір деп балағаттауға бола ма? Пайғамбар исламның хадисі бар. Мән қал ла иляха илляллах дахалал джанна. Кімде кім Алладан басқа құдай жоқ деп айтса, жәннатқа кіреді дейді. Ал мұсылман адам үмітпен өмір сүреді. Енді ойлап қараңызшы, сіз қай қазақты бісмилласыз отырады немесе бісмилласыз тұрады? Ал енді өзге дін өкіліне бісмиллан айтқызып көріңіз. Олды айтпайды. Немесе аузында алласы, қолында тәспісі болмаған қариялар бізде болды ма? Ойлап қараңызшы. Әрқайсысының әрине көкірегінде Аллаға деген махаббаты, Аллаға деген байланысы. Әркім өзінің шама шарқына қарай немесе ораза ұстап жатады. Сондықтан да ол адамның сен намаз оқымайды екенсің, сенің мына құлшылығың қабыл болған жоқ, немесе сен мына шартты орындамадың, сен мұсылман емессің деп ол калима келтіргеннен кейін ешбір адамның құқы жоқ. Алла тағала Құранда астағизу билля уалиллахи ғайби самауати вал ард садақаллаху алазим, көк пен жердегі ғайып, адамның жүрегіндегі дүниелер тек қана Аллаға мәлім дейді. Сондықтан да біз ол Алланың орнына қол қоймайық. Бұл өте қауіпті жағдай, өйткені біреуге күпір немесе кәпір деп айту бұл өте ауыр мәселе. Сондықтан да бұдан аулақ болғанымыз дұрыс.